Сәлем достар, біз бүгін ағылшын тілінде жабайы және үй жануарларын айтып үйренетін боламыз. Видеоны бастамас бұрын сіздерге маңызды хабарламам, яғни ескертуім бар. Достар, каналға тіркеліп қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Өйткені алдағы уақытта бірнеше кітаптардан жүйелі түрде біріктірілген грамматика зат есімнен бастап салынады. Лайк, комментарий міндетті түрде ұмытпаңыздар. Ал кеттік. Domestic animals. Domestic animals үй жануарлары деген мағынаны білдіреді. Бізде бірінші үй жануар cat. Cat. Мысық. Менімен бірге қайталап отырыңыздар. Cat. Мысық. Dog. It. Dog. It. Келесі бізде hen. Тауық. Hen. Тауық. Rooster. Әтеш, яғни қоразды айтамыз. Rooster. Әтеш. Cow. Сиыр. Calf. Бұзау. Cow. Сиыр. Calf. Бұзау. Horse. Жылқы. Fowl. Құлын. Horse. Жылқы. Fowl. Құлын. Donkey. Есек. Достар, мұнда кей әрпіне аяқталып тұр. Буын. Міндетті түрде біз кейде оқимыз, кейде оқымаймыз. Donkey. Sheep. Қой. Lamb. Қозы. Sheep. Қой. Lamb. Қозы. Goat. Ешкі. Kit. Лақ. Goat. Ешкі. Kit. Лақ. Camel. Түйе. Camel. Түйе. Turkey. Мұнда да қайталанып тұр. Turkey. Күрке тауық. Кейді кей деп оқимыз. Turkey. Күрке тауық. Ox. Өгіз. Ox. Өгіз. Достар, ox деп оқымайсыздар. Ox. Өгіз. Pig. Шошқа. Pig. Шошқа. Келесі бізде жабайы жануарлар. Жабайы жануарлар деп біз ағылшын тілінде wild animals. Wild animals деп айтамыз. Бізде бірінші hippopotamus. Бегемот. Hippopotamus. Бегемот. Менімен бірге қайталауды ұмытпаңыздар. Zebra. Зебра. Zebra. Зебра. Tiger. Жолбарыс. Tiger. Жолбарыс. Lion. Арыстан. Lion. Арыстан. Giraffe. Жираф, яғни керік. Giraffe. Жираф. Crocodile. Қолтырауын. Crocodile. Қолтырауын. Elephant. Піл. Elephant. Піл. Deer. Бұғы. Deer. Бұғы. Wolf. Қасқыр. Wolf. Қасқыр. Fox. Түлкі. Fox. Түлкі. Rabbit. Қоян. Rabbit. Қоян. Monkey. Маймыл. Бұл жерде де қайталанып тұр. Monkey. Маймыл. Monkey деп оқымаймыз. Monkey. Monkey. Маймыл. Bear. Аю.
Bear, аю. Kangaroo, кенгуру. Kangaroo, кенгуру. Rhinoceros, мүйіз тұмсық. Rhinoceros, мүйіз тұмсық. Достар, біздің осымен видеомыз аяқталды. Thank you for your attention. Назарларыңызға көп рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Бай-бай!